Спортты сүйетін барлық көрерменге жалынды сәлем. Назарларыңызда Репортер ТВ және оның жүргізушісі мен Аружан Абайқызы. Бүгінгі шығарылым біз үшін ерекше болмақ, себебі бүгінгі шығарылымның қонағы қазақ спорт журналистикасындағы әдемі ару, жиһанге саяхатшы, Бердіқұлов атындағы сыйлықтың лауреаты, Қазақстан бокс федерациясы баспасөз қызметінің жетекшісі Назерке Сұлтанбек. Қош келдіңіз. Сәлеметсіз, көп рахмет. Біз бұл сұхбатты ұзақ күттік, себебі биыл бокс өзінің бір прайм эрасына кірген сияқты, неше түрлі жағымды жаңалықтармен қуантып жүр, тарихи жетістіктерге де куә болып жүрміз. Мысалы, күні кеше Геннадий Головкин World Boxing ұйымының президенті болып тағайындалды. Сізді сол бір тарихи оқиға орнынан көрдік. Қалай өтті, қандай әсер алып қайттыңыз, сол туралы айтып өтсеңіз. Көп рахмет. Расымен де енді биыл бокста ауыз толтырып айтатын жетістіктер де, іс-шаралар да өте көп. Дегенмен енді бұл менің ойымша бокс үшін үйреншікті қарқын, өйткені еліміздегі бокс қашан да үлкен назарда, халықтың тарапынан болсын, биліктің тарапынан болсын. Сол үшін бізге сол деңгейге сай болып тұру қажет қашанда. Ал енді Рим сапарына келетін болсақ, бұл мен үшін менің 20 жылға жуық тәжірибем болса да, мен үшін ерекше сапар болды. Өйткені тек бір тұлға үшін ғана емес, бүкіл ел үшін тарихи бір шешім қабылданатын, өзгеріс болатын жиналыстың куәгері болдық. Тек куәгері ғана болып қоймай, сол жерден хабарды ең бірінші болып, алғашқылардың бірі болып тараттық. Ұлттық олимпиада комитетімен бірлесе отырып, сол жерден хабар таратып, видео, фото түсіріп, тіпті біздің команданың түсірген контенті Геннадий Геннадьевичтің ресми парақшасына да жарияланды. Бұл біз үшін бір жетістік болды деп айтуға болады. Өйткені әлемнің түкпір-түкпірінен 5 миллионға жуық адам қарайды екен парақшасын. Сондықтан бұл тек бір ресми сапар емес, сонымен қатар біздің де Қазақстан азаматы ретінде сондай бір ерекше кеудемізді мақтаныш кернеген, ерекше қуанған сондай сапар болды. Дегенмен бірінші кезекте біз жарысқа барсақ та, жиынға барсақ та, қандай керемет эмоция әсер алсақ та, бірінші кезекте бізді жауапкершілік, яғни жұмысыңды лайықты деңгейде орындап шығу, уақытылы барлығын жариялау, сауатты мәтін жазу деген сияқты мәселелерде жауапкершілік бізді бірінші кезекте қатты ұстап тұрады. Өйткені расымен де сен қатты қуанып тұрсаң да, ол жерде бір қуанышыңды білдіре алмайсың дәл сол сәтте. Өйткені сенің ойыңда бар назарың бірінші кезекте материалыңды тез және сауатты беру деген ой тұрады. Дәл сол конгрессте де солай болды. Өзі қатты үлкен зал болған жоқ. Негізі біз Қазақстанда үйренгенбіз, бәрі сондай әдемі, жалтыраған, керемет болады. Ал Европада көбінесе қарапайымдылықты жақсы көреді. Бұл World Boxing әлемдік федерацияның конгресі болғанымен бір кішігірім залда өтті. Біз бәріміз сондай бір-бірімізді көретіндей тығыз отырдық. Ең бірінші журналистерді арнайы бір столдарға отырғызды. Геннадий Геннадьевич жиынға дейін ең бірінші басталмас бұрын кіріп келген кезде ең бірінші бізді көрді. Сөйтіп бәрімізбен амандасып, бәрін қолын алып шықты, бәрін қал жағдайын сұрады. Жалпы Геннадий Геннадьевич өзі сондай бір бітімі бөлек азаматтар болады ғой, сондай азамат. Ешкімнің көңілін қалдырмай, барлығын қал жағдайын сұрап, және барлығын ең қызығы күніне қанша адам көрсе де, тіпті барлығын жаттап алатын сияқты сезім болады. Өйткені бұған дейін мысалға бір көрген адам келесіде сен деп өз туралы бір фактілерді айтып тұрады. Сонысымен ерекше. Дегенмен сол күні Геннадий Геннадьевичте де бізде де бір қобалжу сезілді. Өйткені расымен бір маңызды қадам жасағалы тұрғанымызды сезіп тұрдық барлығымыз. Бірақ бәрі ойдағыдай өтті. Ары қарай конгресс басталып, ресми қадамдардың барлығы жасалғаннан кейін Геннадий Головкин президент ретінде жарияланды. Барлығы сол жерде қол шапалақтап, құттықтап. Бірақ жаңа айтқанымдай біз бір ерекше қуанып, оны бір тойлайтындай, атап өтетіндей жағдайда емес, керісінше бірден кірісе салып, барлық ресурстарымызға жариялап, оны Қазақстанға тараттық. Бұл әр журналист үшін, баспасөз хатшысы үшін бір жұмысындағы бір ерекше сәт деп айтуға болады. Өйткені біз жарыста жүргенде де, мысалға, әлем чемпионы атанған сәтті де сондай қуанышты жаңалықты ең бірінші болып жеткіземіз халыққа. Бұл яғни сен дәл сол сәтте миллиондаған адамға осы елің үшін осындай қуанышты хабарды бірінші болып жеткізіп жатқаның бірінші кезекте өзің үшін өте үлкен қуаныш, екіншіден үлкен жауапкершілік.
сол үшін бізде бір әріптен де қате жіберуге өзімізге мүмкіндік бермеуге тырысамыз. Осы тұста спортшылардың жетістіктерінен бөлек жаңағыдай спорттағы үлкен аға буынның қуаныштарынан бөлек спорттың жалпы бокстың дамуына сіздің де үлесіңіздің зор екенін айтып өтпеске болмас. Себебі сізді білеміз, қателеспесем, боксқа келгеніңізге 2 жылға жуық уақыт болып қалды, иә? 1,5 жыл болды. 1,5 жыл. Осы уақыт аралығында ресми парақшада кәдімгідей үлкен өзгерістердің болғанын, жаңа бір креативті бағытқа ауысқандарыңызды байқадық. Жақында ғана 300 мың оқырманға жеттіңіздер, құттықтаймыз. Жалпы шабыттық қайдан аласыз? Енді қашанда студенттермен кездесуде болсын, жастармен жалпы кездесуде мен қашанда айтатын, ол бірінші кезекте біздің жасаған контентіміз миллиондаған қаралым жинап, бізге көп жаңа аудитория келуінің бірнеше себебі бар. Ол бірінші кезекте мен осы спорт саласында 20 жылға жуық жүрмін, және менде спорт тақырыбында бір керемет интуиция дамыған. Ол яғни біз жарыста жүреміз, немесе жалпы бір кезеңде жүрген кезде маған бір ойлар келеді, осындай бір контент жазсақ, осы атады деген бір ой келеді. Расымен де сол жасаған дүниеміз көп қаралым жинап, көп оқырман алып келеді. Ол бір менің керемет бір көрегендігімнен деп айта алмаймын, бір алдын ала болашақты болжап, ондай нәрсе емес. Ол тәжірибемен келген бір сезім деп айта аламын. Өйткені сен жылдар бойы бір салада жүресің, жанкүйерлердің не қалайтынын, не жақсы көретінін түсіне бастайсың, спортшылардың не сезініп, не ойлайтынын түсіне бастайсың. Яғни осы қазанда қайнап жүргендіктен сенің жаңағы интуицияң дамып, ішкі сезімің ерекше бір дамиды. Сондықтан ол спорт тақырыбын жақсы білу және осы саладағы үлкен тәжірибе осыны жақсы контент жасауға алып келеді деп ойлаймын бірінші кезекте. Екіншісі ол біз өз құндылықтарымызға берік болуымыз, яғни біз әлеуметтік желіде трендтерден қалыспауға тырысамыз. Қандай бір тренд шықса, соны боксқа бейімдеп шығарамыз. Яғни бірден тренд шықты екен деп дәл солай шығармаймыз, міндетті түрде бокстың элементтерін қосамыз. Және ол тренд екен деп қана ішінде біздің құндылықтарымызға сай емес нәрселер мысалға болса, біз оны бірден жасай саламыз деген сөз емес. Мүмкін өзгертеміз, мүмкін мүлдем жасамаймыз. Яғни тек тренд болған үшін ғана түсірмейміз. Оны міндетті түрде өз құндылықтарымызға, өз принциптерімізге сай болуын қарастырамыз. Сосын трендтен бөлекте өзіміз халыққа ұнайтын, халықтың жүрегіне жететін нәрселер жасауға тырысамыз. Яғни ол патриоттық тұрғыдан, отбасылық құндылықтар, балаға, анаға, әкеге деген махаббат тұрғысынан осы тұрғыда біз көптеген арнайы материалдар көп жасаймыз. Бұл расымен де өзіміз ойлағандай сол діттеген мақсатына жетіп жүр. Өйткені мен жалпы осы қызметке келгенде менің мақсаттарымның бірі спортшыны тек спортшы ретінде ғана емес, оны әке, бала, өзінің жаңағы отанын сүйетін ұл ретінде, қыз ретінде көрсету болды. Яғни оның да басқа таланттары болса, оны да көрсету деген сияқты сондай мақсаттар болды. Және біз сол мақсатымыздың аясында расымен де көп боксшылардың жаңа қырларын аша білдік халыққа. Негізі ол қырлары бұрыннан да, мысалы, ол таланттары көп жылдан бері бар болуы мүмкін, бірақ оны зер салып көрсетпеген болуы мүмкін бұған дейін. Сосын тағы бір осы жас спорт журналистерге де бір түртіп алатын мәселе, ол біздің жақсы контент жасаудағы тағы бір көмектесетін нәрсе, ол байқай білу. Яғни жаңағы мен қашанда айтам, жаңағы шу, мыңдаған адам, жанкүйер бар аренада журналист немесе контент жасайтын адам соның арасынан өзіне керек және оның аудиториясына қызық болатын сәттерді байқай білу керек. Яғни мысалға шулап жатыр, жаңа бокс болып жатыр, ана жақта жанкүйерлер айқайлап жатыр, бірақ сен санаңда сол шудың барлығын сөндіріп тастап, өзіңе керек сәттерді байқап, соны тасқылап үлгеру керек та. Яғни мысалға біреудің әкесі қатты керемет бір қолдау сөздерін айтып жатыр, біреудің мүмкін анасы жылап жатқан шығар, біреудің баласы келген шығар мүмкін. Енді бұл мысал ретінде айтып жатырмын, бірақ дәл сондай сәттерді байқай білу керек. Өйткені ол сәт өтіп кетеді, оны басқа адамдар көрмейді, және сен оны видеоға немесе фотоға түсіріп қайталап біраз сәттен кейін көрсетпесең, ол қалып кетеді сол жерде. Ал байқай білген адам соны көрсетіп, соны біраз одан да көп адамға тарата алады. Мысалы, соңғы мысалдардың бірі Ливерпульде әлем чемпионатына бардық. Сол жерде
біздің Аида Әбікеева Бусиназбен кездесті, түрік олимпиада чемпионы Түркиядан. Өздеріңіз білесіздер, Астанадағы әлем кубогының кезеңінде Аида өкінішке қарай Бусиназдан жеңілді. Сол жеңілген сәтте Бусиназбен негізі біздің қыздар құрбы, жақын құрбы. Бусиназ Аиданың маңдайынан сүйді. Оны жеңіп тұрса да, маңдайынан сүйіп, сен бәрібір мықтысың дегендей кейіп танытты. Ливерпульда араға 2 ай салып, Ливерпульда Аида жеңді. Аида жеңіп, Бусиназ бәрібір Аиданың маңдайынан сүйді. Яғни қандай нәтиже болмасын, біз бауырымыз дегенді көрсетіп тұр. Біз сол сәтті екеуінде түсірдік, бірақ ол жекпе-жектің соңы ретінде түсірілді. Мен сол сәтті көріп, бірден біздің майбилографымызға айттым. Былтыр жаздағы әлем кубогындағы сүйген сәт бармай сақталды ма? Я, бірден екеуін қоста шығарамыз дедік. Дәл сол сәтте монтаждап, оны яғни ол жекпе-жек деген өтіп кетсе болды, өтті кетті. Ал біз сол сәтті жадымызға тиіп алдық та, давай тез осыны шығарамыз дедік, екеуін қосып, шілде, қыркүйек деп шығарып жібердік. Дәл сол видео, қысқа ғана 10 секундтық видео, тек Қазақстанға емес, бүкіл әлемге тарады. Түркі халықтары көп пікір жазды. Қаралымы 2 миллионнан асты, қателеспесем. Және біздің парақшадан бөлек ол видео мен өте көп блогерлерден, шетелдік парақшалардан көп көрдім. Яғни сол сәтті бәрі жазып жатты. Қараңыздар, не деген бауырмалдық. Яғни біз оны сол сәтте байқап шығармағанда, мүмкін ол дәл солай өтіп кетер ме еді. Ал байқай білу осындай маңызды рөл ойнайды. Яғни медиа ол тек спорт насихаттамайды, ол халық арасындағы бір достықты ұстап тұратын құрал деп қарауға да болады екен. Осы айтқым келеді, осы өзбек боксшылары мен қазақ боксшыларын салыстыратындар өте көп. Және жақында ғана сіздің инстаграм парақшаңызда байқап қалдым. Өзбекстанға сапармен барған екенсіз, ол жердің қонақжайлылығын көрсеттіңіз. Сол бір сапарыңызға тоқталсаңыз. Негізі Қазақстан Өзбекстан боксшылары арасындағы емес, жанкүйерлері арасындағы бір бәсекелестік өте қатты. Тіпті тікелей эфирге кейде кіріп қалсам, комментарийлерді оқу өте ауыр, адамдар қатты ауыр нәрселер жазып жатады. Бірақ шындығында біздегі бәсекелестік тек шаршы алаңда ғана. Яғни спортшылардың өзі де, жаттықтырушылар да оны мойындап жатады. Біз жылдар бойы доспыз, жақсы сөйлесеміз, бір-бірімізді қонаққа шақырамыз, араласамыз. Бірақ тек шаршы алаңда ғана қарсыласпыз. Қалған жердің барлығында бауырымыз. Деп өздері де спортшылар, екі жақтың спортшылары мен жаттықтырушыларға айтады. Бізде де дәл солай, федерация, екі жақтың федерациясы өте жақсы қарым-қатынаста. Біз Жалол деген өзіміздің әріптесіміз, досымыз бар, сол Өзбекстан бокс федерациясының баспасөз хатшысы. Астанаға да келіп кетті жарысқа. Одан кейін біз міне осындай күні барамыз деп едік. Болды, мен өзім күтіп аламын деп барлық біздің жоспарларымызды құрып, өзі бізде уақыт өте тығыз болды. Бізді керемет қонақжайлық танытып, бір елі біздің қасымыздан қалмай, барлық шаруаларымыздың тез және жеңіл жасалуына көмектесті. Және біз барғанда да контент жасау мәселесінде сол мақсатты қойдық алдымызға, яғни Қазақстан мен Өзбекстан арасындағы жақсы қарым-қатынасты біз көрсетеміз дегендей. Сондықтан жай ғана рилстар, қысқа видео, фото емес, тұтастай бір кішігірім фильм жасап алып келдік. Ол фильмнің негізі сол Қазақстан мен Өзбекстан боксшылары мен командаларының арасындағы жалпы жақсы қарым-қатынасты көрсету болды. Көп адам үшін ол жаңалық болып жатыр. Негізі ол бар нәрсе. Бірақ негізі көп жағдайда медиаға байланысты. Кез келген қарым-қатынасты сырттай жақсы қылып та, жаман қылып та көрсетуге болады. Біздің мақсатымыз жақсы екендігін адамдардың көз жеткізуі болды. Сондықтан біз соны бапкерлерге де, спортшыларға да сондай сұрақтар қойдық. Яғни сұрақтарға көп нәрсе байланысты, оны журналистер жақсы біледі. Кадр сыртында мен тұрмын және оған сол нәрсені айтқызатын, сол достықты көрсететін сұрақтар қойылды. Сондықтан ол фильмде сондай бір жылы, екі ел арасындағы бауырмалдықты көрсететін фильм болып шықты. Мақсаттарыңызға жете алдыңыздар деп ойлаймын. Бокста тұйық боксшыларымыз өте көп. Олармен қалай жұмыс істейсіз, қалай тартасыз камераға? Енді мен өзім көп жыл күресте істедім. Күрес, бокс сияқты спорт түрлері ол өзіміздің қазақтың спорт түрлері деп айтамыз. Өйткені ол спорт түрлеріне қарапайым қазақи отбасылардан көп келеді қыздарды. Сондықтан да оларға ұяңдық тән қасиет. Енді күресте қиындау болды, шыны керек. Қазір енді балуандар өзгеріп келе жатыр, дегенмен мен істеген жылдары ол кезде әлеуметтік желі емес, телеарналарға түсіретінбіз.
балуандарды жаңағыдай мен сендерді танымал қылайыншы, сендерді жарнамалайыншы, көрсетейінші деп телеарналар шақырамыз түсірілімге, бірақ балуандар қашып жүретін кәдімгідей. Балуандар әлі де күліп еске алады, жаңағыдай Назерке бүйтіп жаттығу залын айналып жүгіріп жүретін деп қуып артынан. Расымен де қатты ұялатын, тіпті әлем чемпионы болып келсе де, ой, мені көрсетпей ақ қойшы, басқаны көрсетші деп ұялатын камерадан. Яғни олар кілемде қандай мықтылық танытса да, камераның алдында, журналистің алдында өте ұяң сондай болып қалатын. Бокста жағдай кішкене басқаша. Бокста енді мүмкін спорт түріне байланысты ма, білмеймін не әсер етеді, бірақ бокста бізде ашық, жалпы кез келген түсірілімге дайын спортшылар өте көп. Мүмкін бұл менің ойымша бір ұрпақтар сабақтастығы да бар шығар бұл нәрседе, өйткені алдыңғы қатар, алдыңғы буын соны көрсетіп, ары қарай қазір бізде жастар да, жасөспірімдер де өте көп түсірілімге дайын, сұхбатқа дайын. Иә, ол рас. Сол жағынан сұхбат алу болсын, қандай да бір тренд түсірсек те, біз табамыз түсетін адам. Иә, әрине бірден идеяңды жеткізген кезде бірден апай кеттік деп айту өте сирек. Дегенмен түсіндіріп, оның не үшін қажет, одан қандай біз пайда табамыз, соны қандай халық көреді, халықта қандай ой қалыптасады деген нәрселерді жеткізгенде спортшылар көніп жатады. Сосын кейін нәтижесін де көреді. Енді жігіттерде кішкене жағдай басқаша, бірақ қазір мысалы қыздар туралы айтатын болсақ, бізде соңғы осы 1,5 жылда нақты қыздардың контентімен ерекше ерекше өзгерістер болды деп айтуға болады. Өйткені қазір қай телеарнаға немесе қай подкастқа қыздарды шақырса да міндетті түрде сол сұрақ болады екен. Сендер жаңа әлеуметтік желінің жұлдызысыңдар, трендпен шығып жатсыңдар, ол қалай деп кәдімгідей бөлек сұрақ қояды. Ол біздің команданың үлкен жұмысы деп айтуға болады. Өйткені өкінішке қарай біз келгенде әйелдер боксына назар өте төмен болған. Яғни әйелдер боксы жарқырап алтын алса бар, басқа кезде жоқ сияқты кәдімгідей кейіп танытатын медиа мамандары болған. Өкінішке қарай оны тіпті маған өздері де мойындайтын кездері болатын. Яғни маған келіп, Назерке, сен қыздарды қатты көрсетесің, неге өйтесің деген сияқты кәдімгідей сұрақ таң қалатын. Мен айтамын, қыздар мен ұлдар екеуі тең. Оған қоса нәтиже жақсы болып жатса, екеуі де нәтиже көрсетіп жатыр, екеуінің де еңбегі бар. Неге біз қыздарды көрсетпей жасырып қоюымыз керек? Сондықтан қыздарды біз көбірек көрсете бастадық. Яғни ер адамдармен тең дәрежеде көрсете бастадық, және қыздардың ерекшеліктерін де осы контентте пайдалана бастадық деп айтсақ болады, жақсы тұрғыда. Яғни олардың билей білуін, жаңағыдай ашықтығын, сөйлеу қабілетін, өздерінің де тіпті трендке бейімділігін, сондай нәрселерді пайдаланып. Яғни ол тек ұлттық құраманың бірінші номерлерін, лидерлерін ғана көрсету емес, мақсат жалпы әйелдер боксындағы бізде қыздардың көбісі бізде түседі. Және биге де икемі керемет, көбісі таң қалып жатады, мынау шынымен боксшы қыздар ма деп. Яғни кез келген нәрсеге сен себебін жасап, оларды көндіріп, шынымен керемет нәтиже болатынына көндірсек, одан шынымен халықта енді түсініп жатыр да, біздің қыздар қазақилығы да, нәзіктігі де, және спорттағы мықтылығы тең алып келе жатқанын. Сондықтан және менің бір теориям бар, енді жалпы әйел адам бізде көңіл аударғанды жақсы көреді ғой басқа тараптан. Осы соңғы 1,5 жылда біз қыздарға өте көп көңіл бөліп, оларды барынша көрсетіп, тіпті ірі брендтермен коллаборацияларда жасап жүрміз қыздарға. Соған сай біздің қыздар да бір жарқырап, сондай жайнап келе жатқан сияқты, өзім сондай риза боламын сырттай қарап. Өйткені расымен қыздарға не керек? Оларға көңіл бөлсең, оларды жақсы жағын айтып отырсаң, олар да менің ойымша нәтижесі де, еңбекқорлығы да арта береді. Біздің буын спорт журналистикасы туралы ақпаратты әлеуметтік желілерден, сіз сияқты, Әйгерім Тоқсанбек бар, сол кісілердің инстаграмдағы блогтарына қарап, посттарына қарап, қызығып, осылайша келіп жатыр. Бірақ сіз мүлдем басқа кезеңде келдіңіз, яғни ақпараттандыру аз кезде, әлеуметтік желі енді төбе көрсетіп бастап жатқан кезде, бұл салаға қалай келдіңіз, кім түрткі болды, кімнің бағыт-бағдарымен келдіңіз, әлде бір өзіңіздің ішкі қалауыңыз? Мен өзім Ақтөбе қаласының тумасымын. Бізде ол жақта футбол сол кезден бері жақсы дамыған, және жанкүйерлер тобы, яғни фан-клуб өте қатты дамыған. Мен сол шамамен 7-ші сыныпта Ақтөбе футбол командасының ойынына барып, сол жердегі атмосфера маған қатты әсер етті.
ал журналист боламын деген ой оған дейін болған, бірақ сол матчтан кейін маған спортты жазғым келеді деген ой келді. Сол кезде матчтарға тұрақты бара бастадым. Бір ерекше қызығушылығым арта бастады. Және облыстық қалалық газеттерге, ол кезде енді газет қой, ол кезде әлеуметтік желі мүлдем жоқ. Газеттерге қаладағы, мектептегі біздің әртүрлі спорт түрлерінен жетістікке жетіп жүрген ұл қыздар жайында кішігірім бір мақалалар жаза бастадым. Сосын Алматыға журфакқа түскеннен кейін жыл сайын өтетін жаңағы практикамыз бар. Соның барлығына спорт бөлімдеріне барып жүрдім. Телеарналардың және газеттердің. Ол кезде спорт бөлімі деген кәдімгідей бөлек болатын, және оның бір 3-4 адамның бас редакторы, қызметкерлері болатын. Соларға барып, мен спорт бөлімінде практика өткім келеді. Маған арттарынан қалмай, маған тапсырма беріңізші, мені жұмсаңызшы, мені жіберіңізші деген сияқты кәдімгідей сол арттарынан қалмай тапсырма сұрап жүргеннің арқасында бір тәжірибе жинала бастады деп ойлаймын. Бірақ жаңа енді айтып сол, қазір шынымен де қыздар көбейді, қыздардың қатары спорт журналистикасында. Бірақ сол кезде бір менде ол кезде бір санаулы ғана қыз болған шығар. Гүлстан Қанатова деген біздің алдыңғы буын әпкелеріміз болды. Сондай бір басқа тіпті ешкімді айта алмаймын сол кезде. Енді телеарналарда жүргізушілер болды, спорт жаңалықтарын жүргізушілер, бірақ олар кәдімгідей бір жарыстарға барып ондайын көрмедім. Бірақ ең қызығы, мен сол кезде спортқа келген кезде мен қыз баламын ғой, қалай болар екен, мен қалай істеймін деген сияқты ой келмепті ешқашан. Маған ұнайды осы сала, мен жақсы көріп тұрмын, болды, жасаймын деген сияқты ой болды. Ал қыз бала болғаныма қатысты оның бір өзімді шектеп, оны уайымдап, ондай ешқашан болмапты. Енді бағыма қарай келе салысымен бірден үлкен жарыстарға барып, республикалық жарыстарға, еліміздің басқа қалаларына да іс-сапарларға шығып, солар бәрі бірден басталып кетті. Бәрі күрестен басталды негізінен. Сосын 20 неше жаста болдым мен? 20 немесе 21 жаста осы күрес федерациясында ресми түрде жұмысқа тұрдым. Сол кезде басшым күлетін, өзі сондай, өз жасыма да кішкентай көрініп тұрмын ғой, енді ол кезде бастығым күлетін, сен жұмысқа алдық, бірақ сен шындығын айтшы, жасың нешеде деп сол кезде таңғалатын. Өйткені ол кезде қыз баланың спорт саласында баспасөз хатшысы болу, бүтіндей бір республикалық федерацияның баспасөз хатшысы болу, ол кезде нонсенс. Сол үшін бастығымның өзі тіпті жұмысқа алып алғаннан кейін өз-өзіне сене алмай таңғалып жүретін. Бірақ менің ойымша жалпы сол кез келген салада осы нәрсе жұмыс істейді. Яғни сен бірінші кезекте өзіңді жаңағыдай мен қыз баламын ғой деп ол жағынан емес, ал мен маманмын, мен жаңағы білімім бар, тәжірибем бар, білмейтін нәрселерімді тағы да үйреніп аламын деген сияқты сондай алғы шарттар қойсаң, ол жағынан жалпы қиындық туындамайтын сияқты. Дегенмен енді мен қашанда бұл нәрсені айтуға тырысамын, өйткені біздің қоғамда бұл мәселе жойылса екен деп армандаймын. Мына нәрсе қыздарды әлі де шеттету бар. Мен оны бір қоғамдық, бір үлкен бір кітаптардан оқып алған нәрсе, бір жалпылама ой ретінде емес, жалпы өз мансабында, өз өмірімде көріп жүрген нәрсе ретінде айтамын. Бізде жалпы қыз бала мен ер адам тұрса, оның біліктілігі, білімі, тәжірибесі артық болса да, ер адамға приоритет қойылады, оны мойындау керек. Бұл жаңағыдай бұны асқындырып алмай, керісінше осы нәрсе жойылса екен, бірінші кезекте адамға тұлға ретінде және оның біліктілігіне қараса екен деп сондай бір тілегім бар. Бұл енді мүмкін біздің қоғамның жаңағы көз ашық, көкірегі ояу болып, жаңағы көкжиегі кеңейіп, білетін нәрсесі көбейген сайын мүмкін бұл бір стереотиптерде жойылатын шығар деген үміттемін. Бірақ әлі күнге шейін әлемде қанша мықты технологиялар дамып жатқан кезде, біздің елімізде өкінішке қарай әлі де ол бар. Яғни ол мүмкін ашық бетке айтылмауы мүмкін, бірақ іштей бәрібір бар. Ер адамға приоритет қойылады. Сондықтан осы нәрсе жойылса екен деймін. Және қазір менің ойымша қыздарға да мүмкіндік көбірек. Өйткені біздің кезімізде сен өз материалыңды жариялау үшін, өзіңнің атыңды бір медиада көру үшін сен жаңағыдай біреуге бағынышты болатынсың. Яғни бас редактор немесе қандай да бір редакцияға барып, сенің барлық тексерістен өтіп материалын, сосын ғана жаңағыдай жариялауға мүмкіндік алатынсың. Қазір кез келген осы журналист болғысы келетін, контент жасаушы болғысы келетін адам
мүмкіндігі бар. Әлеуметтік желіде парақша ашып жасай беруге болады. Тіпті ешкім көрмесе де жасай беруге болады. Сондықтан қазір мүмкіндік көп. Қазір ой мен қорқамын, жаңағыдай маған хейт болады, тағы басқа деген нәрселердің барлығын ең бастысы сол нелерді, қорқыныштарды алып тастаса болды, қыздарға жол ашық деп ойлаймын. Яғни біз егер бізді қоғам жаңағы нәрсе жойылмаса, біз тек солай өзімізді дәлелдеп қана көрсете аламыз. Қазір спорт жаңалықтары өте жылдам тарайды және оны тарату жолдары, тарату көздері де өте көп. Сіздің ойыңызша қазіргі спорт контенттерінің мәселесі неде? Бізге не жетпейді? Қазақстанға не келмей жатыр әлі? Ең бірінші мен қатты налитын және қашанда күресіп жүретін нәрсе ол біреудің еңбегін бағалау. Бізге осы нәрсе жетпейді. Өйткені біреудің еңбектеніп, арнайы сол жерге, сол жарыс өтіп жатқан жерге барып, түсірген, өзі монтаждаған, эксклюзив жасаған видео болсын, фото, мәтін барлығын көшіріп, авторды көрсетпей жариялай салу бізде әлі де бар. Бұл өте үлкен проблема деп санаймын. Өйткені контент жасайтын адам, жалпы авторлар бұны жақсы түсінеді. Сен өзің еңбектеніп, уақытыңды жұмсап, ойланып, басқалар жасамаған жерге барып жасағаныңды көшіре салып, қоя салу ол дұрыс емес. Және мен ондай парақшаларға міндетті түрде жазамын. Уақытым болса, мен міндетті түрде оларға жазамын. Неге авторды көрсетпейсіздер? Өйткені оның барлығы біреудің ақысы. Яғни сіздер біреудің ақысына кірдіңіздер және оның міндетті түрде жауабы болады. Яғни ол шығара салдым, ой, онда тұрған не бар деген жоқ. Яғни сен бүгін солай біреуге істесең, ертең сенің де дәл солай болады деген сөз. Сондықтан біреудің еңбегін бағалап, авторды міндетті түрде көрсету керек. Осы нәрсе толықтай бір жолға қойылса екен деген арманым бар. Ол қайтадан жаңағы сана деңгейіне алып келеді, яғни оған адам өзі жету керек санасымен. Және сапалы материалдарға көбірек көңіл бөлу, яғни барлығы жасап жатыр ғой деп жасау емес, өзіңнің бір идеяңды қосу. Өйткені біздің мысалға бокс парақшасының енді оны өзім де мойындай аламын, басқалар да айтып жатыр, біздің көп контент өте жақсы қаралым жинаған кезде ол дәл солай көшіріліп жатады. Біздің Қазақстандағы басқа федерациялармен, басқа спорт парақшаларымен мен көшіруге ешқашан қарсы емеспін. Идеяны алуға болады, шабыттануға болады, бірақ дәл көшіруге қарсымын. Яғни адамның қашанда өз ойы, өз идеясы болу керек. Бокста мынау атып кетті, осы бір миллион жинады, мен де дәл осылай үтір нүктесіне дейін көшіріп осылай жасай, менікі де күшті болады деген олай жұмыс істемейді. Негізі ол арасында олай жүзеге аспайды. Тек біреудің идеясын көрдің ба, ұнады ма, шабыттандың, енді мен осыны қалай жасай аламын? Мен қалай жазсам, менің аудиторияма өтімді болады деп ойлану керек. Мен қалай жазсам, ол ерекше болады. Сол жағынан ойлау керек. Өкінішке қарай сол көшіру мәселесі енді бізде сондай қиын. Жалпы шабыттану ол қазіргі әлеуметтік желідегі жаңағы алгоритмдерді ескерсек, біреудің идеясын, тіпті жаңағы монтаж түрін, сөздерін ол көшіру айып емес. Бірақ ол тек дәл көшіру болмау керек. Шабыттану керек, ары қарай өз идеяңды, ойыңды қосу керек. Осы нәрсе бар. Сосын жаңа қыздар мәселесін айтып жатырмыз ғой. Маған қыздар өте көп жазады жекеге. Әсіресе бокстан жарыс болып жатқан кезде өте көп қыздар жазады. Мен де боксшы сияқты болғым келеді. Бірақ көп жағдайда, мен енді оны ашық біреу туралы айтпаймын ғой, бірақ жалпы көп жағдайда қыздарда уақытша қызығушылық, яғни бір адам үшін немесе бір спортшы үшін қызығушылық болып жатады. Мен бірден айтқым келеді ол қыздарға, жалпы спорт журналистикасында табысты, нәтижелі жұмыс істеу үшін бір адамға ғашық болу арқылы немесе жай бір қызығушылық, өзіңді көрсету деген нәрсе ол іске аспайды. Яғни ондай адам ұзаққа бармайды. Сол үшін қыздар басында сол басқа саланы бағытты таңдаған дұрыс деп ойлаймын. Өйткені спорт ол сондай сала, осы жұмысты шын жақсы көріп беріліп істемесең нәтиже шықпайды ешқашан. Мен осы жылдарда талай адамдарды көрдім, бір керемет SMM-нің ел көрмеген маманы, керемет алгоритмдердің бәрін біледі, барлық құралдарын біледі, қалай қолдану керек. Маркетингтің хас шебері мысалға, сөзі керемет болуы мүмкін. Бірақ егер ол спортты жақсы көрмесе, спорттың ішкі кухнясын түсінгісі келмесе, жақсы көру арқылы оның басқа саладағы өз бағытындағы қабілеттері оған көмектеспеуі мүмкін. Талай адам солай бір жыл жұмыс істеп кетіп қалып жатыр.
Өйткені бірінші кезекте спортқа деген махаббат керек. Ошын спортқа деген шын ықылас, махаббат болса ғана осы салаға бағыт бұрсын деймін жас мамандар. Жаңағы сұрайын себебім, біз енді қазақ спорт журналистикасын айтып жатырмыз ғой, ал сіз шетелде жиі сапарда боласыз. Басқа мемлекеттерде қандай? Қазір енді спорт журналистикасының ауқымы кеңейді ғой, біз көбірек сол контентпен ойлаймыз соның шеңберінде. Біреулерге енді абсурд болып көрінуі мүмкін, біз мысалы Қазақстан халқы аз, кішкентай елміз деп, бірақ шындығында өте жиі болады басқа шетелдік әріптестер бізден келіп сұрайтын. Сендер қалай істейсіңдер? Айтыңдар, сенде неше адам жұмыс істейді? Қалай жұмыс жүйесі қандай? Өте көп сұрайды. Шетелдік мамандар өте көп сұрайды, қызығады. Жалпы осындай нәтижеге қалай жетіп жатсыңдар? Менің өзімнен жеке сұрайтындар да өте көп, басшылығымнан да сұрайтындар көп. Жалпы қалай істеп жатсыңдар? Бәріне қызық. Сондай өте жиі болады. Бұл енді бір мақтанатын дүние деп ойламаймын, бірақ біздің андай біз кішкентай елміз, дамушы елміз деген ойдан аулақ болсақ дейміз. Өйткені бізде барлық салада болмасақ та, бірақ кейбір салаларда біз жетекші елдерміз, лидер елміз. Соны айтқым келеді. Сондықтан осы нәрсе жанкүйерлер біліп қуанса екен деймін осы мәселені. Және біз де шетелдіктерден енді әрине дамыған елдерден үйренеріміз мол. Әсіресе олар негізі көбінесе контент жасауда салмақты нәрселер көбірек мән береді. Яғни оларда күнде контент жарияланбауы мүмкін. Бізде мысалға мақсаттар бізде күнде жаңа контент шығып жатады. Өйткені оның барлығы жоспарлы түрде, яғни кем дегенде бір айға бізде жоспар болады. Яғни сол жоспар бойынша ол шығып жатады. Және шетелде классикалық журналистика әлі де сақталған деп айтар едім. Өйткені ол жақта сайттардағы үлкен ауқымды материалдар, тіпті мүмкін газет журналдағы материалдар әлі де оқылады. Адамдар оқиды, подкасттарды тыңдайды, тек видеомен емес, тыңдап, кәдімгідей аудио подпискасын сатып алып сөйтеді. Яғни классикалық журналистиканың, жалпы сөйлеу өнерінің әлі де сақталғаны қуантады ол жақта. Бізде өкінішке қарай енді көбінесе жеңіл контент көбірек өтеді. Классикалық журналистика қалып бара жатыр. Біз тіпті қандай керемет мәтін жазсаң да, посттың астында көбінесе постта жазылып тұрған 2-3 ақпараттың өзін комментарийде қайта сұрап жатады. Анау қалай қайта, оның өзі мәтінде жазылып тұрса да. Яғни ол бізде адамдар мәтінді көп оқымайды дегеннің белгісі. Сондықтан осы көбірек құнды, сауатты нәрселерді бағалай білсек, негізі біздің де деңгейіміз, сауаттылығымыз артады деп ойлаймын. Бокста эмоциялық спорт түрі деп айтып жатамыз ғой, сіз сол эмоцияның қақ ортасында жүресіз. Жалғыз өзіңіз үлгере алмайтыныңыз анық, командам бар деп айтып отырсыз. Сол командаңызбен жұмыс туралы кішкене тоқталып өтсеңіз. Мен осы Қазақстан бокс федерациясына келгенде бірден сондай өтініш айттым басшылыққа. Команда болса ғана жақсы нәтиже көрсете аламыз, жақсы жұмыс істей аламыз деген. Сондықтан басшылық қолдау көрсетіп, бірден қанша адам жинаған келеді, сонша жина, өзің жина, мамандарды деп бірден сенім артты. Бірден фотограф, мобилограф, дизайнер, сосын YouTube бойынша маман алдық. Сөйтіп командамен жұмысты бастап кеттік. Расымен де мен бұл жолды бір өзім өткен кездерде болды, жылдар болды. Ол кезде де жақсы, егер идеяң болса, шабытың болса, спортты жақсы көрсең, болады нәтиже көрсетуге. Бірақ бәрібір ол командамен бірге жасалғандай болмайды. Өйткені сен физикалық тұрғыда қолыңмен бір нәрсе түсіріп, жүгіріп жүрген кезде, сен сол нәрсемен бос емес боласың да. Ал сен қолмен жасайтын командаң бар кезде, сенің миың ойлануға мүмкіндік болады миыңда. Сондықтан команданың жалпы үлкен плюсы сода деп ойлаймын. Яғни ойлайтын, жоспарлайтын, шабыттанатын, жаңа идеялар табатын адам болады. Барлығын жүйелеп барлығын бір жүйеге келтіріп, тапсырмаларын келтіріп отыратын адам болады, ал қалғандары соны орындайды. Яғни бұл бір жақсы иерархия деп ойлаймын. Өйткені сол кезде әрқайсы өз жұмысын жасап жүрген кезде ғана, яғни басқа нәрселерге, барлық нәрсені үлгеруге тырысып емес, керісінше нақты өз тапсырмасын орындауға тырысқан кезде жақсы нәтиже болады. 1,5 жылда біздің команда өте жылдам жұмыс істеуді үйренді. Аржан, өзіңіз де көрдіңіз, бізде әлем кубогында болдыңыз.
бізге жаңадан қасыңызда жүріп практика өтейінші деп келген қыздар болды. Солардың айтқанының барлығы сол. Сіздерден біз жылдамдықты үйрендік деп. Біз жылдамдыққа қатты мән береміз. Яғни жекпе-жек бітті, аяқталды. Жекпе-жек аяқталғаннан кейін ең көп дегенде бір 5 минуттың ішінде бізде видео жарияланады. Ол қашанда кез келген парақшадан бірінші шығады. Яғни қазіргі жылдамдық заманда біз сонымызбен ұтамыз. 1, 2, 3 минут болсын, біз сонысымен бірінші жанкүйердің назарын бірінші болып аламыз. Дәл солай бізде қаралым ең көп болады. Ең бірінші бізді қаралымнан бұрын адамдардың бізге деген сенімі, яғни осы парақшадан мен нақты және жылдам ақпаратты ала аламын деген бір сенім. Сондықтан бізде Даниял Ердомұрат деген мобилографымыз бар. Өзі жас болса да, өте сондай жылдамдыққа, сапаға өте жақсы жұмыс істей біледі, тапсырмаларды дұрыс орындай біледі. Және өзінің де осы жұмысқа деген бір ықыласы жақсы. Менің түсінігімде жалпы кез келген мамандық иесінің ең бірінші өзінің жұмысқа деген махаббаты болу керек. Сол кезде ғана ол нәтиже көрсете алады. Оның бір керемет техникасы, шетелден оқып келген емес, оның өз жұмысына деген бір ерекше сүйіспеншілігі ғана оны алып шыға алады. Сосын фотографымыз бар, Есмырза Зейнулла. Есмырзаны енді біз тек фотограф ретінде емес, шыны керек универсал маман ретінде пайдаланамыз. Өйткені ол кейде видеода түсіріп кетеді. Мысалға Ташкентке бірге барып, сол жерден видеофильмді де өзі түсіріп шықты толығымен. Сосын дизайнеріміз бар. Негізі енді мүмкіндік болса бұдан да көп маман алуға болар еді. Бірақ қазір осы 1,5 жыл бойы осы командамен біз жұмысты атқарып жүрміз. Сосын менің ойымша енді біздің команда сол темпке ілесіп үлгерді да, яғни бірден олар келді, жұмысқа келді, бірден удостоверениеңді жібер, ертең Шымкентке ұшамыз деп қарсы алдым да мен оларды. Сосын олар әуежайға келіп тұрып, өздеріне сене алмай тұр. Мені өмірлерінде бірінші рет келіп тұр. Тек жұмыстарын қарадым, болды, жұмысқа аламыз деп айттым. Бірінші рет, өмірімізде бірінші рет әуежайда кездесіп тұрмыз. Шымкентке сапармен кетейін деп. Ол айтады, мен осы жаққа келгенше мен сенбедім, рас па өтірік па дейді. Қалай ол дейді, біз сізбен бірнеше күн бұрын ғана келістік, сіз жұмыстарын қарадыңыз, жұмысқа аламыз дедіңіз, бірден ұшаққа билет алып мені алып кетіп барасыз дейді, өзі сене алмай тұр. Мен айтамын, бізде спортта, соның ішінде бокста бізде асықпай істейміз деген уақыт жоқ дейді. Бізде кейбір тапсырмалар тіпті кеше істелініп кету керек деген тұрады. Яғни біз тез істейміз, яғни тіпті таңертең болмаған тапсырма кешке айтылып, дәл қазір істеліну керек деген шығуы мүмкін. Сол үшін сол жылдамдыққа ілесіп кетті жігіттер. Мен үшін бұл өте құнды бағалы нәрсе, қабілет. Өйткені сол жылдамдыққа ілесе білген, тапсырмаларды уақытылы орындай білген, және өзі де жай тек тапсырма берілді ғой деп жасап емес, өзі де соған бір құлшыныс көрсетіп, шынымен жұмыс істеуге бір шабыттанып тұратын адам мен үшін қашанда бағалы. Бір командада болу керек бір 3 қабілетті атап өткендей болдыңыз. Айтпақшы, бізде Назерке Сұлтанбек тек спорт журналист емес, Назерке апайдың Instagram парақшасына тіркелген оқырмандар біледі. Саяхатшы деп жаңа басында да таныстырдым. Энергияны сол саяхаттан аламын деп отырсыз. Енді осы жерде бір сұрақ туындайды. Саяхатқа, спортқа деген келдіңіз бе, әлде бір спорт әсер етті ме екен? Мысалы, спорттағы іс-сапарлар ұнаған болар. Алғашқы енді сапарларым спортқа дейін болды, студент кезде. Бірақ ол кездегі саяхатты бір керемет жиһанкездік деп айтуға келмейді. Туысқандармен сондай барған кішігірім сапарлар. Расымен де саяхатқа қызығушылықпен спорттағы жолым сәйкес келді деп айта аламын. Өйткені алғашқы үлкен сапарларым спортпен басталды. Бірақ өздеріңізге түсінікті, ол спортпен, жұмыспен шыққан сапарлар, ол жақта саяхатта бір қызық көріп үлгермейсің. Өйткені барлық уақытың жаңағы аренада өтеді. Аренадан тыс кезде сен басқалар демалып жатқан кезде сен материалдарыңды дайындап, ертеңге жоспарларыңды құрып жатасың. Сондықтан ол кезде енді іс-сапарлар кезінде бір қыдыратындай мүмкіндік болмайды. Көбінесе мен мысалы іс-сапармен көріп келген елімді тағы да бір өзім барып көруге тырысамын. Егер ұнаса ол ел маған. Кейбір елдерде әрине іс-сапармен барып тұрып, болды, рахмет, осымен енді келмей қояйын деген кездер болды. Көбінесе сол іс-сапармен көрген елдерді тағы да көргім келіп тұрады. Тек спорт журналистеріне қатысты емес, көбінесе спортшыларға қатысты халықта андай пікір бар. Ой, сендердің өмірлерің рахат,
шетелде қыдырып жүресіңдер, бәрің жұмыс төлейді деп. Бірақ шындығы сол, біз жұмыспен барғанда біз ондай қыдырмаймыз. Керісінше осы жақтағы графигің сапарға қарағанда тұрақты болады. Яғни бұл жақта сен уақытылы, Астанада жүргенде уақытылы тамағың, уақытылы ұйқың. Ал іссапар кезінде олай болмайды. Іссапар кезінде тіпті тамақ ішуді де ұмытып кететін сәттерің болады. Өйткені сен толықтай жұмысқа қосылып, соның тек несімен әуре болып жүресің. Бірақ ең қызығы сол іссапарда содан бір күш алатын сияқтысың. Қанша жүгірсең де, шапқыласаң да шаршамай, тамақ ішпесең де шаршамай, сөйтіп шапқылап жүре бересің. Өйткені ол кез өз қызығы бар бұның. Саяхат, мен өзім жанында құрбыларым да өзім сияқты, біз бірге саяхаттаймыз. Мысалға, биыл біз барған бір ерекше армандап барған сапарымыз, біз ол шұғыланы көрдік, солтүстік шұғыланы. Мен жұмыстағы жас балалар түсінбейді ғой соны. Сіз сонда сол солтүстік шұғыланы көру үшін ана Арктикаға бардыңыз ба деп, иә десем, ойланып қалады, қалай ол деп түсінбейді. Расымен енді ол бір саяхатшының әр саяхатшының өзінің бір сондай армандары болады. Мысалға, мен жақында Сырымбек Тау ағалардың Маврикияға барғандарын көріп, мен саяхатшы болсам да, мен үшін ол таңғалатын дүние болды. Маврикий сияқты елге бару, тіпті оны жоспарлау қалай жалпы келеді ойларыңызға деп. Сондықтан менің ойымша ол бір саяхатшы болудың бір деңгейлері болады. Яғни басында бәрі баратын Түркия, Дубайдан бастайсың, ары қарай сенің қызығушылықтарың да ерекше, бәрі басқаларға ұқсамайтын бола береді. Мен саяхатшы болуды жалғастырғым келеді, өйткені ол менің бір өмірге деген құлшынысымды арттыратын дүние. Күшті, өзіңіз барғандай болып қалды. Назерке апай, бүгінде сізге қарап өсіп келе жатқан қыздар өте көп. Бұл салаға келгісі келетін қыздарға не айтқыңыз келеді? Енді бағанада бір сөзімде айттым, қыздарға қатысты нәрсені. Ең бастысы осы спортты шынымен де жақсы көрсеңіздер ғана келіңіздер деп айтар едім қыздарға. Сол кезде ғана шынымен жақсы нәтиже көрсете аласыздар. Сосын қыздарға ғана емес, жалпы жас спорт журналистеріне айтқым келетіні, ешқашан уақытша жылтыраған дүниеге қызықпаңыздар деп айтар едім. Өйткені қазір сондай қызықтырып, бір жанарыңды жаулап алып кететін нәрселер көп. Бірақ оның дәл сол сәттегі беретін мүмкін табысына, немесе атақ даңқына қызығып, одан да құнды, одан да үлкен нәрселерден айырылып қалуы мүмкін адам. Өйткені репутация деп айтамыз ғой, абырой адам үшін ең маңызды нәрсе. Яғни дәл сол сәтте мүмкін сен қомақты қаржы аларсың, мүмкін бұрын көрмеген ақшаңды алуы мүмкін. Бірақ абырой ол жылдар бойы жұмыс істейтін, жылдар бойы саған көмек беретін нәрсе. Сол үшін ең бірінші осы саланы таңдадың ба, өз салаңда абыройлы болуды және адал болуды ойлау керек деп ойлаймын. Мүмкін біреулер үшін менікі тіпті ескінің ойы болуы мүмкін, бірақ мен осы ұстанымды ұстанамын, және осы ұстанымым маған ешқашанда бір кесірін тигізген жоқ, керісінше тек пайдасын тигізді. Сол үшін өз ісіңе адал болу, адамдармен адал болу және мүмкіндігінше жұмсақтық таныту өте маңызды. Өйткені адамдарды білем, кейбір адамдар спортты жақсы көреді, контент түсіріп жүреді, бірақ адамдармен қарым-қатынас құру білмейді. Сондықтан олар өзін керемет күшті нәрсе істеп жүрмін, мен осы міне бүкіл қанша уақытымды, еңбегімді, маңдай терімді арнап жүрмін ғой, неге менде ары қарай өзгеріс болмайды деп ойлауы мүмкін. Бірақ адамдармен қарым-қатынас құру да өте маңызды. Яғни тек түсіру, тек жазу ғана емес, адамдармен жақсы қарым-қатынас қоя білу және керек жерде икемді болу өте маңызды. Яғни тек журналист қана емессің, адам екеніңді және басқалар да саған адам ретінде қарайтынын ескеру керек. Осы нәрселер адамгершілік құндылықтар сақталса екен деп ойлаймын жас журналистерде. Және қашанда жаңа нәрсені үйренуден қашпау өте маңызды. Өйткені өкінішке қарай кейбір жастарда сондай бір нәрсе байқалады. Менмендік, яғни мен жаспын, мен бәрін білемін, мен барлық технологияны білемін. Бәрін білу мүмкін емес ешқашан. Соны ескеру керек. Және сен қазір жас болсаң, сенің де артыңнан ілесетін жастар пайда болады. Ол өмірдің заңы. Сондықтан қашанда жаңа нәрсе үйренуден қашпау керек. Мен бәрін білем деп, мен көкірегіңді соқпау керек. Тек үйренуден жалықпаған адам ғана өсе біледі деп ойлаймын.
иә, бүгінгі сұхбатымыз өте жылы, мотивацияға толы, мазмұнды өтті деп ойлаймыз. Бұл шығарылымнан ертең жас қыздар өсіп келе жатқан буын өзіне керегін ала алса, бұл біздің осы сұхбаттан тұтқанымыз деп білеміз. Сізге көп рахмет. Сіздің жолыңыз бізге үлкен мектеп. Спорттың жүрегі рингте, боз кілемде немесе жасыл алаңда ғана емес, ол өзіңіз сияқты мамандар деп білеміз. Мансабыңыз өрлей берсін, шығармашылығыңыз төбе көрсете берсін. Осымен бізге берілген уақыт аяқталды. Келгеніңізге сізге рахмет. Уақыт бөліп қарағандарыңызға сіздерге рахмет. Біз қоштаспаймыз. Жеңісті күндерде жүздескенше сау болыңыздар.